Еуропалық одақ мемлекеттері энергетикалық дағдарыспен күресуді күш біріктірмек. Брюссельде өткен саммитте одаққа мүше елдердің көшбасшылары энерготасымалдаушы құнын ұстап тұруға келісті. Табиғи газды сатып алу кезінде уақытша баға дәлізі белгіленбек. Сондай-ақ Еуроодақ мемлекеттері бұдан былай көгілдір отынды бірігіп сатып алуға уағдаласты. Энерготасымалдаушы бағасының өсуімен күреске бағытталған шараларды жүзеге асыру 27 елдің энергетика министрлеріне жүктелді. Біз газды бірігіп сатып алуға және қажет болған жағдайда бір-бірімізбен газ алмасуға келісіп, үлкен қадам жасап отырмыз. Сондай-ақ газдың биржадағы бағасын бақылауға қатысты ортақ мәмілеге келуге жақындадық. Біздің үш мақсатымыз бар. Ол бағаны төмендету, газдың қауіпсіз тасымалдануына кепілдік беру және энергоресурстарға сұранысты азайту. Еуроодақ азаматтары осы шешімдердің игілігін жақын арада көреді.